Жаз мезгілі келіп, облыс орталығын абаттандыру жұмыстары қарқын алды. Аулашілік және қала көшелеріне таш жол салынып жатыр. Биыл ұзындығы 35 шақырым болатын 55-тен астам учаскеге жаңа асфальт салу жоспарланып отыр. Толығырақ тілші әңгімесінде. Жоспар бойынша радиозавод, Горторг, Зеленестрой және саяжай учаскелеріне асфальт төселет. Қазір Гагарин көшесінде жаңарту жұмыстары жүріп жатыр. Шахар бойынша 3 бригада 15 бірлік техника жұмылдырылады. Кейбір аумақтарға асфальт алғашқы рет төселеді екен. Всего планируется выполнить. Павлодар қаласының жолдарын салу жұмыстары басталды. Барлығы 55 көшемен жолдарда. Шамамен 35 шақырым жолды жөндеу жоспарланып отыр. Орташа есеппен 1 шақырым жолға 30 миллион теңге жұмсалады. Лесозавод, Зеленстрой және радиозауд аудандары қамтылып отыр. Зеленстрой еще. Қазір 5 шақырым жол тегістелді. Мердігер ұйым барлық жаңарту жұмыстарын қазан айына дейін аяқтауды көздеп отыр. Бұл көшеде 50 жылға жуық уақыт тұратын Галина Мирзонова жасалып жатқан игілікті бастамаға риза. Асфальт у нас вообще и не предвидела. Біздің көшеге асфальт төселеді деп үміттенбеген едік. Тұрғындардың сұрауы арқасында өркениеттің игілігі бізге де жетті. Шаңқырлы жолмен көлік өткен кезде су біздің аулаға жиналатын. Біз өте қуаныштымыз. Бұдан кейін Комиссарская көшесінде жөндеу жұмыстары басталады. Одан Ломов, Павел Васильев көшесі дейін Водников аллеясы қамтылатын болады. Әйгерім Тоқпанқызы, Ермек Сапаров, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.